Кітапхана қоры мыңнан астам құнды кітаппен толықты. Сербаевтар әулеті рухани қазынаны Жұман Молдағалиев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасына сыйға тартты. Келесі сюжетте. Ақжайықтың арда азаматы, көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері Рахметолла Сүйірбаевтың өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан үлесі зор. Айшықты істері мен өзіндік жолы қалған таудай тұлғаны білмейтін адам жоқ десек, артық айтқандық болмас. Рахметолла Хамитұлы көз тірісінде 50-ден астам ғылыми еңбек жазды. Кітапты жанына серік етті. Бүгінде зайыбы мен балалары жеке кітапханасында сақталған мол мұраны аймақтың бас кітапханасына сыйға тартты. Балам Алматыда жұмыс істейді, қызым шетелде жұмыс істейді. Немерелер оқыватыр, үлкені Шотландияда университетке түсіп сонда оқыватыр, кішісі 11-ді бітіріп, олда кетем деп атыр. Сондықтан ойланып, мен баяғыдан жиналған кітаптарымыз енді осылай қалама, кім оқиды оны енді. Конечно, қимадық, өте қиын болды, бірақ ол орысша айтқанда мертвым грузым үйде жатқанша шаншан болды. Одан да халық мына жастар оқысын, таныссын. Әлем және орыс классиктерінің туындылары, шетелдің жауһар шығармалары, қазақтың марғасқа жазушыларының жинақтары, балаларға арналған әдебиеттер. Мыңнан астам кітаптың арасында түрлі жанрдағы құнды еңбектер бар. Барлығы қаз қалпында том-томымен сақталған. Кітаптар сан салалы кітаптар, соның ішінде әсіресе өте бай көркем әдебиет, қазақ ақын жазушыларының шығармалары бар. Сонымен бірге жаңағы орыс классиктері, орыс ақын жазушыларының шығармалары, шетел әдебиетінен шетел классиктерінің шығармалары барлығы толық томдармен жинақталынған және кітаптар өте жаңағы керемет қалыпта әлде ұзақ уақыт біздің оқырмандарымызға бұл қызмет ететін болады. Әр кітапқа Рахметолла Сүйірбаевтың жеке кітапханасы деген мөр басылған. Енді олар кітап сүйер қауымға, жас ұрпаққа қызмет ететін болады. Гүлсарамрат Алтынбек, Нұшқалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.